Қалалық емханалардың бірінде вакциналаушылардың қатары сиреген. Дәрігерлер мұны санитарлық ережелердің жеңілдетілуімен байланыстырып отыр. Вакцинаның түр түрі бар, көлемі жеткілікті. Мамандар қоғам арасынан әлі кете қоймаған коронавирусқа шалдығып қалмау үшін екпе алуға кеңес береді. Hazır ikinci kalalık emhanaga vaksina saldırtuu üçin kününe 10-15 adam keledi eken. Al revaksinatsiyadan 35-40 adam ötöt. Onun özünde koronavirus pen aurgan nemese tuustar indetten kaza tapkan jandar gana jügünöt deyt därigerler. Люди многие уже отказываются, да. Имундаудан өтүү үчүн бизге келетин жандардын катары сиреди. Коңгурау шалып вакцинацияга чакырган кезде экпенин не кажети бар? Шектеулер алынып тасталган жок па деп айтат. Осылай вакцинациядан бас тартат. Келушілер аз болса да емханада екпе егу науқаны жалғасып жатыр. Емдеу мекемесінде 80 мыңға жуық петропавлдық тіркеуде тұрса, бүгінде соның 40 мыңы екпенің алғашқы компонентін қабылдаған, ал 10 мыңнан астам тұрғын ревакцинациядан өткен. Привычных пунктов у нас сейчас 3. Емхананың қала бойынша 3 екпе егу пункті жұмыс істеп тұр. Сондай-ақ көшпелі бригадамыз бар. Препараттар жеткілікті. Вакциналауда Верацел, Файзер екпелері қойылады. Ал ревакцинация үшін Верацел, Файзер және Казвак қолданылады. Қазіргі уақытта емханада тіркеуде тұрған 3 адам коронавирустық инфекцияға шалдыққан екен. Бәрі дерттің жеңіл түрімен сырқаттанған. Науқастар үйлерінде жатып, ем қабылдауда. Жағдайларын дәрігерлер бақылап отырады. Алдияр Айтбаев, Александр Янсын, муниципалдық телеарна.